Сүлеймен мен Былқыс. Бір күні Сүлеймен аң құстарды түгел жинайды. Сөйтсе жиналысқа көкек келмей қалады. Сүлеймен қаһарланып, оны алып келуге бүркітті жұмсайды. Бүркіт көкекті тауып алып келеді. Сүлеймен, қайда жүрсің деп сұрайды. Көкек, сабатты қалаға бардым. Нағыз ертегілер елі екен. Онда Былқыс деген ару патшаны көрдім. Ай десе аузы, күн десе көзі бар, балдан тәтті сөзі бар, хас сұлудың нағыз өзі екен. Нәзік даусына мас болып, 3 күн естен танып жаттым, деді. Сүлеймен Былқысқа сыртынан ғашық болады. Көкекті елшілікке жіберіп, оны өзіне қонаққа шақырады. Былқыс сән салтанатымен бірге келмек болады. Бірақ алдын ала Сүлейменге хабар жіберіп, егер хақ пайғамбар екені рас болса, менің сынағымнан өтсін. 100 адамды бірдей етіп киіндіріп, олардың түріне қарамастан ұл не қыз екенін айырсын. Құмырамды суға толтырсын, бірақ оған жер бетіндегі ешбір судан алып қоспасын. Жіберген биелердің буаз қысырын сыртынан қарап айтып берсін. Жақұт тастар жіберіп, асыл тастарға ешбір дию пері адамның қолын тигізбей, ортасынан тесінде жіп өткізіп алқа етіп өзіме қайтарсын. Мен Сүлейменнің сарайына жеткенше менің тағым өзімнен бұрын барып күтіп тұрсын, деп шарт қойды. Сүлеймен Былқыс жіберген 100 адамға жерге жайғасып отырыңдар, деді. Олардың тең жартысы малдас құрып отырды. Соған қарап ұл қызын бірден айырды. Аспандағы бұлтқа әмір беріп, құмыраны аспан суына толтыртты. Биелерді қуып айдатады. Ішіндегі тез телеген биелерді көріп, олардың құлынды бие екенін бірден білді. Жақұт тастарды пештен 2 құрт келіп тесіп берді. Ортасынан жіп өткізіп, алқасын өзіне қайтарды. Кезек Былқыстың тағына келгенде Сүлеймен, кім Былқыстың тағын жылдам әкеледі, деп сұрады. Самұрық құс, орныңнан тұрып отырғанша тақ осында болады, деді. Сәмен дүндеген дию, басыңды солдан оңға бұрғанша әкеп беремін, деді. Асы бұлы Барқия деген әуле тұрып, көзді ашып жұмғанша жеткізе аламын, деді. Сүлеймен асы бұлының кереметін көргісі келіп, оған рұқсат етті. Көзді ашып жұмғанша алтын тақ алдында тұрды. Сүлеймен, қалай жылдам әкелдің, деді. Ол, ұлық Алла адамның рухын бәрінен артық етіп жаратқан. Адамның жүрек көзі ашылып, рухы кемеліне келсе, әлемде қол жетпейтін нәрсе болмас, деді. Сүлеймен риза болып, осының бәрі мейірімді ұлық бір Алланың шексіз шарапаты, деді. Осылайша Сүлеймен Былқыстың барлық сынағынан сүрінбей өтіп, оны өзіне адал жар етіп алып